video 100% sizlerden köngüllerinizden çıkadı. Sonduktan da videonun sonuna deyin körüge kenges beremin. Барлыгыңа жалганды сәлем достар. Сендер менен бирге Дако Кизит арнасы. Достар, сиздер каналга тиркелип, лайк басып жаткандарыңыз үчүн шын жүрөктөн алгыс айтамын. Және де достар, как всегда, видеого лайкты аямай басып тастайык және де достарыбызга таратып жиберейик. Ал биз көп сөзбой Джонидин окуясын баштайбыз. Йо-майо, братан, шын жүректен адуш рахмет жаңағы жерде мені деген жерге таптап таяқ жеп қалайын деп жасадым ғой гем. Ой, түгетпейді бауырым. Бірақ маған не үшін көмектескеніңізді жөте түсінбедім, братан. Егерде бір адамға көмектесетін мүмкіндік болса, қолымнан келгенше аянбаймын. Ата-анамыз аман болса, солар ғой бізді осылай тәрбиелеген. Иә, братан, дұрыс айтасың. Ата-ана деген орны бөлек, этажы святое. Айтпақшы, братан, жаңағыдан бері сөйлесіп отырмыз. Есіміңізді сұрамаппын ғой. Аты-жөніңіз кім болады? Менің есімім Бақтыбай. Бірақ бәрі мені Баха дейді. А, братан, барлығы маған Джонни деп айта береді. О, таңдатты ма? Братан, былай ғой, вообще. Мен негізі бұл қалада, бұл Египетте тұрмаймын да. Мен басқа жерде тұрамын, Америкада тұрамын. Бірақ та мен самолетім жарылып кетіп, мен осы жерге тап болдым да. Қалай өзім үйіме қайтсам болады? Білесің бе, Джонни? Жыл сайын бізде Египет басшылығы көліктен жарыс өткізеді. Егер де сен сол жарыстан ұтып шықсаң, вертолетпен ұшып кете аласың. О, Баха, мен енді гонщикпін деп айта аламын, бірақ та менде қазір көлік жоқ қой, мен чисто жүгіріп жарыспай шығармын мен. Ешқандай да уайымдама, Джонни. Артымнан ер. Баха не қылайды? Артымнан ер дей ма? Баха, браттан қай жаққа кетіп барасың? Так, жайлай жарайды. Еріп жүре берейік онда. Так, үстіне... Эй, мынау Баха не істеп кетті, Баха? Қуа ма? Жаным бар кескінің сәнің, сұлу мүсің тәнің, шырқап салған әнің, әдім әдім әдім. Жаным деген сөзіңде, бүлдіреген көзіңде, сәл жымиған кезіңде, әдім әдім әдім. Жалт жұлт еткен жанарың, әз кірпігін қабағың. Мәссаған Баха, мынауың деген Форд Мустанг қой. Менде де дәл осындай Мустанг болған, бірақ та соңғы шыққан түрлерінің бірі. Иә, базы жоқ, кір-кір болып жатыр, бірақ та не дегенмен, мынау Форд Мустанг қонау достар. Йо-майо, мен білемін ғой, мына Форд Мустанг өзім айдағаннан кейін қалай алдын көтеретін, былай гонканы бастаған кезде. Мына ішіндегісін қараң, өтірік бірдеңе түсінетін сияқты капотын ашық қойдым. Араларыңызда түсінетін болсаңыздар, комментарий жазып кетіңіздер, ішінде қандай мотор тұрған. Базар жоқ, мына көлікпен де бірталай заттарды жеңуге болады. Күтейік онда адамдарды. А, келді ма? О, келіпті ғой. Ішіндегі жүргізушісі қайда? Шығып кеткен ба? Жөтім, брат, жарысуға келдің ба? Менің көлігімнің қасында айналшықтап жүрсің ғой. Иә, братан, жарысайын деп келіп едім ғой. Ол жерде қандай ереже болады, соның барлығында сұрап алайын деп едім мен. Жарыс драг рейсинг бойынша ұйымдастырылады, яғни бір точкеден екінші точкеге дейін оп ұзын ара қашықтықта жарысатын боласыздар. Саған алдыңа үш қарсылас шығады. Егер де үшеуінің барлығында алып тастайтын болсаң, сенің кезі келген айтқан нәрсеңді орындайтын боламыз. Ендеше артымнан жүр, кеттік. Давай, братан, как ты тұрып, көлігіме мініп алайын. Так, өзімнің Форд Мустангқа мініп алайын. Опа. Кеттік ал. Ал, Баха, давай ал. Егер де аман сау келсем, аман сау келермін. Watch the sunrise. Running in the shadows. Damn your love, damn your life.
Мінекей достар, шөлді алдан шықтық біз. Оның ішінен трасы жаққа келіп жеттік. Жаңа баратан айтқан маған осы жерге келе берді. Потом сенің қарсыластарың өздері жете қояды деді. Мынақта адамдар бірталай жиналыпты ғой мынақта. Мынақта көлігімізді қойып дайындап алайық ендеше. Бір сөйлесетін ешкім де жоқ сияқты. Онда өзім мынаға гоночный паласаға келіп тұра берейін. Қарсыласым өзі жетіп келеді шығар қасыма. Достар, енді белгілі ғой, Ford Mustang деген Lada Niva-ны алып тастайтын. Бірақ та бар ғой, менің затына өзімнің жүріп келе жатқан көлігім алдын олай көтереді деп ойламадым менген бар ғой. Көрдіңіздер ма, алдын қалай көтеріп алып, деп ұшып кеткенін. Менген шок болып қалдым бар ғой. Бұла, брат, бұлай болады. Мен екінші қарсыласыңмын. Менен кейін тағы біреу бар. Егер де екеумізді жеңсең, кез келген айтқаныңды орындайтын боламыз. Маған керегі вертолет керек маған, және де осы Египеттен шығып кететін жолды білетін адам керек. Басқа ештеңе де керек емес. Кет дегенде ше тезірек аяқтап тастайық. База жоқ. Соның көлігінің арқасында мен нақтың барлығында жеңіп жатырмын ғой. Тек қазір ендеше деген үшінші қарсыласымызбен жарысамыз достар. Тастадым ғой үшеуінде. Ендеше мен өзімнің затыма Египет келген жолмен қайттан кері қайтайын. Сол жерге барып көлікті бақаға табыстап, вертолет шақырып, ары қарай үйге қарай басайық достар. Сол баяғы жолмен тағы да басып бара жатырмыз. Мына баха деген мына көлігін қалай алды екен базар жоқ. Еле пайде баяғыда алған машин алып, ішіне тюнинг жасап дамытқан ау деймін. Атып мынандай көлік деген былай тез жүру мүмкін емес сат қол. Так, мінекей жақындап қалдым мен өзіміздің ауыл дейін ба қалай айтам мен ана Египет жаққа. Так, опа, көлігін қойып кетейік наға. Ал баха, мінекей көлігінді қалдырып кеттім. Қазір енді кетіп бара жатырмын. Жолды жаттап алсам келіп хабар алып кетіп тұрармын братан. Жақсы, ал сау бол братан. Ат души, менен де кете берейін. Вертолетім келіп қалған шығар менің.
көтер. Ал, дом, милый дом. Осымен біздің Джонидің оқиғасы аяқталды. Егер де видео сіздерге ұнаса, как всегда, каналға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Ал, егер де видеоны соңына дейін көрген болсаңыздар, комментарияға йогурт деген сөзді жазып кетіңіздер. Е, біздің барлығымыздың жақсы көретін, қасықпен жейтін кейбір йогурттарды ішуге де болады. Сол йогурт деген сөзді жазып кетіңіздер. Ал, сіздермен бірге болған Дако Кезет арнасы келесі кездескенше, достар.